Ана отбасының берекесі, бүкіл адамзаттың тәрбиешісі. Ат биеден алып, анадан туады дейді халқымыз. Шиелліктер асыл жандарды қадірлеп, бүгінде бүтін бір елдің ақылшысына айналған ақ жаулықты аналардың басын форумда қосты. Өңірде алғаш рет ұйымдастырылған форум әйел аналардың қоғамдағы әрбір ісін кейінгі буынға өнеге етуді көздейді. Сондықтан мұнда білім, ауыл шаруашылығы, кәсіпкерлік, медицина, мәдениет, яки бір сөзбен айтқанда барлық саланың көшін өрге сүйреген нәзік жандар шақыртылған. Шаңырақтағы оттың өшпеуін, бақыттың көшпеуін тілейтін аналарға аудан әкімі игі лебізін білдіріп, өз саласында озат атанған бірқатар қыз келіншектерге арнайы номинациялар табыстады. Ұлтымыздың ең қымбат байлығы тәуелсіздікті баянды етіп, ғұмырлық ұл өскелең ұрпақтың алдында тұрған абыройлы парыз екендігін ескерер болсақ, ұрпақ тәрбиесіндегі отбасының ықпалы мен әсерін өмірдегі басқа еш нәрсенің күшімен салыстыруға болмайды. Ұлт пен ұрпақ қамы, отан мен отбасы сабақтастығы басым бағыттарға ие болды. Ұлт мұраты мен ұрпақ алдындағы парыз бастысы адам факторы күн тәртібінен түспегені жөн. Тарихи жады айқындалып, рухани жаңғыру кең өріс алып, сананың ашықтығына даңғыл жол ашылғаны абзал. Жеке кәсіпкер Тоғжан Мұсаева 3 жылдан бері тігін шеберханасын басқарады. Кенттегі 12 тұрғынды жұмыспен қамтып отыр. Ұлттық үлгідегі бұйымдарды әзірлейтін цехтің өнімдеріне сұраныс жоғары. Заманауи жабдықтарға қазақы нақыш қосып, өзіндік әр беретін дизайнер ізденімпаз кәсіпкер номинациясына ие болды. Қазақтың ұлттық киімдерін шығарып жатыр, қыз жасауын шығарып жатыр. Тапсырыстарды ойдағыдай алып шығуға тырысып жатырмыз. Ісіміз алға басып жатыр. Бәріне рахмет. Шикізатты Түркістаннан аламыз, Шымкенттен аламыз мата түрінде. Соңғы жылдары Шиелі ауданында кәсіпкер қыз келіншектердің үлесі артып келеді. Әйелдер қауымы білім тәрбие саласында ғана емес, кәсіпкерлік саласында да елеулі табыстарға қол жеткізіп, өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосуда. Форумда түрлі салада қажырлы еңбек етіп, ауданның дамуымен қатар ұрпақ тәрбиесіне өлшеусіз еңбек сіңірген азаматшалар ауданның 90 жылдығы мерекелік төсбелгісімен марапатталды. Еңбекте болсын, ауылдың үлгі тұтатын аналарымызды сондай кісілерді шақырылған, семьяда үлгілі тәлім тәрбиесі бар, аналарымыз бар. Осы жастарға өнеге болсын. Оттың басынан көңілді шыққан қызметкер, жұмыскер, отағасы болсын, отанасы болсын, өте көңілді шықса, жұмысында жақсы атқарылады. Сол себептен қоғамда жақсы деген ұғым қалыптасып, жақсы жұмыс атқарыла бастайды. Сол себептен дүниеге келген күннен бастап, баласында, қызында, отағасында, елінде тәрбиелейтін осы аналар. Аналардың жай сөзінің өзінің өзі қоғамға бір септігі тиетін нұсқа деп есептеймін. Аудан халқының 51%-ын құрайтын әйелдер қауымының қоғамдағы орны ерек. Ақыл зердесімен пайым парасатының арқасында ерлермен иық тірестіре еңбек етіп жүрген аяулы жандар қандай құрметке болса да лайық. Асқар Тәжиев, Бекболат Әбден, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.